Еліміздің парламент мәжілісінің депутаттары шымкенттік жастармен кездесті. Жиын барысында халық қалаулылары парламентте мемлекеттік жастар саясаты туралы заң жобасы әзірленіп жатқанын жеткізді. Оған сәйкес енді әрбір мемлекеттік органда жастар саясатымен айналысатын арнайы маман заң негізінде бекітіледі. Сондай-ақ елде жастар саясатын заман талабына сай дамыту мәселесі де қолға алыныпты. Кездесу барысында шымкенттік студенттер жастарды баспанамен қамту бағдарламасының санын арттыруды ұсынды. Халық қалаулылары айтылған барлық өтініш ескерусіз қалмайды деп уәде берді. Жастар тарапынан осындай ұсыныстар түсіп жатыр. Қазір міне біз мысалы осында келіп кездесулерімізде ұсыныстар айтылып жатыр. Сол ұсыныстардың барлығын біз алып, өзімізбен бірге ертең парламент қабырғасында осы министерство ведомствомен тағы да жұмыс жасайтын боламыз. Осы мәселе бойынша көптеген жұмыстар атқарылуда бүгінгі таңда. Бүгінгі таңда қазір барлық жерлерде міне қазір депутаттар, мысалы министерство ведомстволар, осы мәселе әкімдіктер кездесулерде осы жастардың мәселесі бойынша олардың жұмыссыздық негізгі не үшін жұмыссыздық? Неге бізді өндіріс дамымай жатыр, неге ауыл шаруашылығы дамымай жатыр, неге біздің мына жастарымыздың бүгінгі күнде мына қазір бос уақыттары көп болып осындай мәселелерді бір неғып жатқандығы, бұл енді барлығы жиналып осы бір неге жүйеге қалыптастырып ертең осы жүйені қалыптастырғаннан кейін тағы да еліміздің президентінің берген тапсырмаларына сәйкес тағы да жұмыс атқарылатын болады. Сондай-ақ заң жобасы жастардың еңбек саласындағы құқықтарын қорғауға бағытталған. Заңда жастардың құқықтары мен заңды мүдделерін қорғау, елдің әлеуметтік экономикалық және қоғамдық саяси өміріне тарту және отансүйгіштік сезімін ояту көзделген. Жаңа заң жобасының концепциясымен таныстырған депутаттар шымкенттік жастардың мәселесін де тыңдады. Кездесуде жастардың білімі мен біліктілігін жетілдіру, жұмыссыздық, жаңа экономикаға қажетті кадр тапшылығын шешу секілді өзекті проблемаларды жоюда бірлесіп жұмыс атқару маңыздылығы айтылды. Бүгінгі таңда Қазақстан Республикасы мәжіліс депутаттарымен Шымкент қаласының жастарымен еркін пікір алмасу кездесу ұйымдастырылып отыр. Бұндағы басты мақсат қазіргі таңда жастар саясатына толыққанды толықтыру және өзгерту енгізу бойынша жобаны таныстырады. Біз соған жастардың тарапынан өздеріңіз ұсыныстарыңызды беретін боламыз. Яғни республикадағы қазіргі таңдағы барлығына қатысты тұрғын үй бағдарламасы бойынша, жұмыссыздық бағдарламасы бойынша жастардың өздерінің жобалары бар. Соны қазір кеңінен талқылап депутаттармен бірлесіп өз ұсыныстарымызды, пікірлерімізді білдіретін боламыз. Алдағы уақытта халық қалаулылары талқыланған кемшіліктермен күресіп, жаңа Қазақстанды құру жолында жастармен бірлесе отырып жұмыстарды жалғастырамыз деп отыр. Айта кетсек, 3-ші мегаполисте 14 пен 35 жас аралығындағы 365 мыңнан астам жас тұрады. Яғни олар халықтың жалпы санынан 35% құрап отыр. Олардың уақытын тиімді ұйымдастыру үшін шаһарда 4 жастар ресурстық орталығы, 173 жастар ұйымы мен Жас Отан жастар қанатының 12 бөлімшесі жұмыс істейді. Азиза Мадияр, Антон Семенов, Рауан Тастамбеков, Нарньюс.